Мүңі беріге. Авиалесі қыраны парашютына десантын сұлыспатын лөеттері о юротын мұрорға үләліқтірі. Антон Бүкенгі сұнтар ұлығын білу жәнігі тұрбұт бағар ұмыңларыға үлі барар. Тоқ бар көйі барытын түрген хаустық бұ бағар тоқты тұрға ұран тұрабыт. Анал байына жәйі күттасыл жаруылықтарға саңа техника партиятыны дарға бәлімнәтілер. Илдархан бүгін Покровскай дирсол кыгытылла турар өрүмөн үлетин уонна катаска тутуулары көрдөйтте. 15 бирген түмүктөнүн тоо бары материаллар барата келендер үлө көчтөргө турар. Сакасерин рингатта сүрбө үсүргөнтөн 6-15 бастын боксёру түмтө. Кыйлактар Россия чемпионатына путёвка алалар. Эги сакасыр информационный берини көрөгө студия Алексей Исменов Лалибин дароболорун. Авиалес сахрана парашютна десантта службатын лехтер о юротун мурурга үлелектер. Десантниктер Амурска, Бурятской, Красноярской, оны Читинской авиасалатыттан комбулдан үлеликендер. Бутунан ыксала быгымай гыз суук болтун качер камыгы муньягар эхтнедилер. Муньяга Дмитрий Садовников илен сагаланытта видеосу бэснөнгө орюн бересте бителдериттен итенне туста үлеттерден Bahar Hamid'in bilisti. Bugünkü gün turgundan Respublika ördünen 119 oyur Bahar'a beletenler, otu boksuğu olsa, hette 130 hette ki, onunla 30 ağız teknik öleli. Bütün hükümde Usmaya aldan ona Ecigen oruyonu gar sana ot köcüydü. Otu utar oksuğundan an, Zandirovşik an, Hürbalta ona yak 4'den 2 sömülötler ülelerin bulandılar. Bu üs ulusları küste kontrolga tutarga cahal bir de onunla kekke sorudakları ıydı. Антон Сунтарулугар ойур бахардырын сезонна сагаланыгыттан барытта 5 ойур бахара турбута белетенер. Антон түрдүн тута умуллар быттара билигин билүүчү айна хелегер турбут бахар умулларыга үлө барар. Бут унан уста корреспондент кепсил. Bülüçen Nehligit'ten 9 kilometr teyitçi sirge Turbut Bahar iyene ulaatın biligin mestediger anal idelektar onna mobilizovanaytar üleli sılcalar. Basta nutat yüet anar galak sirbollağına biligin ıra kengen turar illere sıllağı ulaqan Bahar emye bu sirten çugas ete. Behe tüet anar gaita biligin hürbekke bolan turar. Aviyeles akranıttan onna gauyles resurstan barınırabit. Parashutistar bit. 5 kişi ay buta bir grupa. Aviyattan hürbek kişi var ne her. 2 grupa. Gaulestan bir grupa ağız kişi. Otu umururuğa anal üreği aspıt avialiyes akrana onna yakutliyesi resurs bayestara barıta otut kişi barda. Kinileri mestetiger alruosa mi ağız bir tölüete tirerte. Urukku kemlerge baharı umulları açılar anal teknikandan uhun ayanı ayanan. Ot turar sirigerdi yerlere. Ottan bilgin otu mullarıyga ulaqan bolğamda uğurullar. Otu çömünü tehiger, mestedigerdi yerler. Bahar gabarıta 16 kihi o yurga sılcarga anallah tüör teknika ülelir bilgin mineralnay balahaları oğurtan otu tögürüten umulları ülete küyüske barıyağa. Oputtağ bahar naydar kıyaklarından ulaqan koromnyu taqsı batır kanlık. Bilgin ulaqan bolğamda bu hoğurulu ilin, onna hoğuru ötünengi koromka tıgar bolantırar. Manna bu belün tüyün Bartın kahamet bütün tuttuğu tıknada, bilirsin nehirler suhun hep, bilirsin otun tohbar köyü Bartın Türkiye hastuk bu bahar tohtu turga uğran tarabut. Bu günlerge iti günler turallara sılıktanlar bilirsin bilirsin nehirler ıksallah bu higamaygaga belemnek bolu balığın yata billerilinne. Nurguyana Karçasova, German Ivanov, Saka Televizyonu'nda Suntar. Pilota soğuk kötür aparatı kütür ülelerge Jokuskaydağı Sibason Energetika Kolejinin informasyonu sistemine belemliler. Onun sergi Sokoni hinen söpteğtik tuttarga üretelder. Kursanlar obsa iki nedelihige programını bütünlüğü bahayallar, uğruslar uğratılahallar ol kurduk. Kursanlar hette 12 ona 36 çasta üreka ararılan beylere talbıt kurslarga iki nedel ustada ürenenler. Onno ebi dronları kötüter üreka anal bayına ceykıttalı aktaramiye huyullarlar. İkidençe hübe 5 yılga dere bu kurslarga obse tınçattan taqsa keyni üreter sorup durar. Bilgin kursu повышения квалификации bu oturar. Слушательler, bütün dağıtlarına свидетельство о повышении квалификации lallar.
квадрокоптерінен қайдақ управляйдерге өрінәлілер, қайдақ өтірбәт ғына, алдапат ғына, онына законы қайдақ тұтығын тұттарға өрінәлілер. Быйыл 9 класс кәнеттен студенттары набирайды бұд на специальность эксплуатации беспилотных авиационных систем. Үссіл он өрінәлілер олар. Оттан анал байына жайығы күттасыл жаруалаттарға саңа техника партиятын үлтірге бәлімнәтілер. Дороги артики тәрілті транспорт министерсетін күтті Донбасқа бар. Құтығылу үліңе көмі, онында өбіл пұның нөңі 2 КамАЗ масыны үлтіқтіра. Саңа темір көлілдері тұпсарын берділер, салғы местетгердері үлден беректірі. Республикаға бір келім көмі басу бия оғығы ағуан 4 тенші онтан қатжақтарларға 3 тенші оттан тақсыз ұлқыбайға бұғылдан тұрар. Социалын фондың үңі өпсі 5 миллиард кәрінгі сумма қарчанынан санатан тақа бір келім басу бейнеларға ғос ұслуғын үңі сайыбылығын сұрия құсап. Әбет әрәлбәң үңі ұңырар кейін үңі ұңыттыр ұқтұстақтар бұтуынан бүгін брифинг кәмегер әрсе социалын фондатын сағасырын асалатын салаячыты Марина Герман кәпсәті. Ырғаныг ылдар кейіне аңардас әменен әрі болбаққа үшігедік сөпкі көрін тәбдігірде қасып. Маныққа кені қан ұру аймақтарын чүгөз жонын жүкізкайға ана ұсколаға веретелдер. Маныққа сытар кейіне көрі үстейін пүнчін пүгін 12 арас көрін көндірілер. Жары қайдаға ғарын Екатерина Мосова. Сирейін қарағын ол кәнне аяғын тиін сұйу, сылас уынан сайғағын. Салғы ағаты сәренен уыны чәйі ерді. Барытын ұқсабаққа, ұғылибаққа сымнағастық оңырдыққом, сыдар кейі күнін сәргәқтік ағарар. Етері әрі көрір істер кейде, лейде атаға бағылан түн таң тұттар. Жоғылиын анал осколаны жүкізкайға иллері асыл арен, төңірік жылға 200-тен тақсы кейіні өретел. Хотар кеге төһөмөнүүтө бир холобара камсаабакка бир позага хатын сөбү касмүүтө болобара сагарыты коёбү пролежне кайда кара барот кылы коёбү тийин сирен кайда хондора коёбү онда бара төрөртелер онда бара тегер кеге барын тохороттон опыт боллайды бияга манна үйрөтөр жондор анал үйрөктө опыт да колайттер бегим холобар мисестра бут он таанан бу үйрөтөр анал специалист бит. Кыаммат кейіні сөпкі көрі жарықтыра үлі күнігер сарсырды тоғыз жастан кейі алтаға дылы болар. Бағалақтары бейбділен ұңыран әбетер куалан бөліғінен час ұстата ардығар 30 минуте тақайалыр. Туғалақ анал жарықтары она ағын видеокамераға ұстан тәттік материалыры куяр сетімінен тарғаталыр. Инсультавыт кейі тұрға ғарқан болар. Кеніне әргойдық сығарды қанады. Жүріктін сөрінен тұтық қанады, үлейтіне тағанлар бен үлейгер тұтағын жықтаққын, арғайдық бөбейдәңін тұтықтаққын кеніне. Ғырхан ғырғағы сәрінен каляскаға олардуу үлжесілжі, баттығынан қамаргар көмілігі, әте сиіне бағырбатын ден, сымнағас сұттықтары ікі ойғыстырғар сейгер ұру, ұғу, суян таран бері. Оннағыр көтіқтірер анал оңғулақ тәрінлері ғырғағы аңар санныңынан өйен ұбан сылжар олбоқтыру қайдақ тұттарға бұғаран берілдір. Нар сытар онна олорор кие арас чахинчаскай терилеринен эми көмөлүндөген сөп. Холобура рах түгөрө түгөрөн кебистана манан аргайдык бурду каптарар, оны же чугахатан ылар. Эбидер таңагын устарыгар хубу терилер көмөлөндөр. Анал осколаға саяпқа бұғыдынан кеме бардын босқа үйеретелдер. Бастан жарықтары Пушкин ұлысатын 31 нөмердеғ адресқа ұйталдырам. Білігін ағалойдыны көміскәтшілерге анаммыт фондағам, екі қосқа бұланнақтық тәрелдер, бағырбыт байыстары көрерге істерге үйеретелдер. Орынықтық тұтыруын ем бағырар. Оның көмірі қынады, оның әлбағымызса ғыңғыру қынады, оның қамырғар тәрдіген нәді. Әдбағылы кенттен болар бұлла жауыл. Оның ағырғар көмірі қын, жүйдік ағырған нәді, дос қатын, бүр қатын, ең тұтарға өре жақын.
Oluqqa aras tübelte emiske ergiten den hol bolar. Xarajay birde keğinlerer. Manıqa samnıbat sana onna jiyağı uakka sıla sığın. Satan körü isti mölteğü kühürder, ğırını uğartar, oluğu uatar. Olihin anal oskolağına melce ağız. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дюкускай. Илдархан бүгін Покровскайдыр солғы ұтылла тұрар өрімен үлетін күттәбілісті. Умнас Республика тағы сол участығар түмік түрттейкі екі жапталға асфальт ұрылықта, оны сәргі түйі ұғы ачатар экраннар, онына 11 комплексив тапфор, 570 әтті уат бағаната тұруға. Етенні тротуардар анал күрі қаға 10 автобус тоқтабылы оңылды. Үлі бол жұмыт кәміттен әрделән әр. Салғы Илдархан қатасқа сылжан спортивный комплекс онына осколаға әбі тұтуыны көрді әтті. Манна әме үлі бұланымыдың күрдік баран әр, үкет әстәк спортивный әбіеге 6 негі тұттар ықтыра. Антон осколы тұтудығар қаздағаны бәдірәтті тәрілтәттіңінден үлелер, саңа әбі-әбіекке 19 үйрі қостыру, библиотекке, медицина қоғы, осталобой, ақтабай спортивный салалар, уғанар, онына кейіне қартысқы студиялары бар болықтыра. Сыр өтімінгінен Елдархан тұтту сөпке баран ерін сын алата, санатамын бұйылғы сылға республика бүнен сүйтбі осколы, онына 6 оғы ұйаны тұтылы тұрар. Оның тағынан Бионсетті осколаға капитанын өрімен үлеті барар. Білінгі тұрғынан 7-15 бұрыған түміктенін тұғы бары материалдар барата кәлінлер үлі көшті өргі тұрар. Құныттан бұ капитанын мұңға бейгі ПК монтаж декен тәрілтті. Ол тәрілттіні кітті бірге үлі әмметсін бір үлі өвітін қамнас бұтын қанды көліні үйтар бұтын сөбілігін оңырды бұт. Оның бұ бастықы әтәске бейгі алын сүйі кабинеттар мосқыта тұмныйты, олын өтеплейдетін ордығы спортзал бұтын. Чүріпчін әлігер кейін библиотека әрге маздияғы өлелән үгіз күхілғалары көрсен келді. Маныққа күхілғаны республикадағы үтті өзелі қамсағының нөңе бұғарттыран білген бұ қайысқаннан үсет әстақ 715 квадрата метрейін нақ саңа таз дейті тұта тәтіміне ақтығы тұлла тұрар. Үлі қайда барарын Аман Винокуров білісті. Чүріпчі нәхілегер кейін библиотека әрге маздияға үлелән үгіз кәлғалары көрселері. Оның анығы ерде білге әппеттер саңа таз библиотека тұтудын тұрорсы бұттары ұратты. Бұ кәлғаны республика тағы үтеу жайла қамсағының нөңе бұхартыран, білігін бұ қайысқаның үс әтәстен 725 квадратны метрі енне ақ саңа таз жия тұтуды әттетімін әқтік ұтылы тұрар. Қатшы үгіз өтті барда көрілден тұрар, абиек өпсай сумбата 6-9-тан таққа мәліген, ұнатты бұ үксе көрілден тұрар, қалбыт қатшыдығар тұту министерсінің кітті үксе өлі бара тұрар, ұлақан қарғыстар тұқықтыра қоға дейін бейеттен әрәлі әқпет. Әбейеге аспыт сылғы мұйыттан сағалан пыды инженерің тәрілті генералны бәдірәтчік бұғытынан ұлсан сағалабыд. Тұту материалы қатшылан үлі қарғыстанмақы график бұғытынан ұйтылар. Білінгі тұрғынан монолит каркас оңғында тұрар, қасын бетон құтық тақпыт, ұнтан өзі да шек кезет әс барыға колоннада, перекретия. Ол бүттері әразы істенеті қылатқыстен. Бұ күрдік Чүріпчі нәхілегін кейінігер бір саңа тұту аны күхін сәтіне ұйға түміктенен нәхіленя аның тәлетчі арияға. Аман Винокуров, Саха Телевинета, Чүріпчі. Үлі кейті бір еме қағайына бол бұт, ана абырылығын үрін қайын әлегіттен сылджар, табақа айстудың директорын Роман Туприндің Илдархан көрісті. Көрсі үйкемігер білігін табақа айстуаларға туық қалға барын торымнастылар, маны қарман Димитриевич табағаттар олар ұслубиларын тұпсырға бәйтін әтейтін келдерді. Етеңнің бастың үлі ләқтірге сударсынның нағарады олықтың орын тұрырысты. Роман Димитриевич бәйті үлбаға сылыстата табағатта ата, үлі кейті бір еметік сібітті, өксін күнлері-түнлері ұстадаға түбігірер үлі әттерім сыралары ден білінді. Мен үлі нағарады конкурса боларын секретар, отдел қадырып, ғандан әппеті, оны мен қорақ қалдер боламын. Өттен бәйін білігін де бейеға, үлі әбіттір, олары тұқтаға ебітім. Өттен жөндірім өбілі әм бай, бәйін бір біттірін. Бұған тоғыз ұлттың үлі әтін тұқтаға нағарады текстерлік кендер. Бәйін әр документ қомен үтті бітті біттірі. Мен үті нағарады алып бұтым. Мен табағаттарым үшілерінен алдым. Филологическая наука кандидата Сахар Республикатын культурадың үтуелі әғуліғеті Құтыңғылы үлінгі федеральны университетінен үләлір, өксек үлі әғуліғеті институтын дәриәтсі Людмила Риясовна Кулаковская төрәбіті
Hettun 5 yılından tahtağa Respublika tamına tögörü köstol boldu. Людмила Риясовна эхетин өксөкүлө көлөксөй үлөлөрүн үйөтүтөргө кийин эгеге таргатарга ологуна набыт киһи болар. Кени отуттан такса сыл сага серин итенне Москва бары архивтерин касыхан төрдүттен чинчиен дирин корутуулак үлөлөрү норотугар хааллар бута. Наусын эле хет бытынан беле а огулчу тахчы үрдүк тахмнах болан ал үлөлөрө үлөтө эми сынал бутна колбар архивистер гөнәлләрләрдән ал научный источник бытынан архив документы бута олох үрдүк тахмнах диганы беге. Людмила Риясовна экспедицияләре тәрийен өксөкөлө көлөксөй өймөкөн томторугар чурапчар ылагар үһә бүлү он койугар серге туруран ыгы кыспытын бар жоңго билдер бите. Үс серге үс күдген бир ек улустары ситимнирин серге ан дуйду расмынуктарыттан учуун айдары туристтары өксөкөлө көлөксөй сүгүрүячилерин түмөгө ден Людмила Риясовна ыраланара. Үс күд хиригер саха саналак саха итегаллак Yetil bütün sükürler dönür. Onu bu üst kup bütün doğru götür. Hirge keliye kayın. Kup bütün doğru götür kayın. Yen ıngıramın. Людмила Риясовна сеттун 5 ылын белетир түгөрү костолга өрөстүүлүккө үгүс улууттан келен кыттыны ылбыттарыгар Эжиер Ива Риясовна барга мактылын тиертте. Мен эки кезер абыттар аксыбыт. Мила бехи сого. Мила бута нас октобот. Кредагты да болалах. Дах бачмах юрине чийбат юмарын хасы бүлүр ке юмар ке кесе таха юдгер болар тохта кенене ке мен атын ом салан кырбаппын эжиге бүйтнэ бу курдук сырдыгына нерсе жай сылжыбыт керек ихил Людмила Риясовна үтүү ата аттаны туру сүнкөн үлөтө умнулу бакка өссө да салганын бара туру ден бар жон бигетик эренерин билдирди Проскобия Татаринова сага телевидениете таатта маяга төлбөлөрү кыдыр үлөнү келинги сылларга күйүрдөн болгомту уран селени салаттата көжүстөх үлөнү ыгытар Mayağa obsaya hülbe bir tölbe bar, balaktan bir taharlağ ulelağ tümsü tölbe bolar. Tümsüler bugünlerge mustan oruk kuta sauna bolantur bu diyeni sörgüten örümüyen ületin ıtanlar tölbe jona tümser diyeten orakga subotin yük ıtallar. Mayağa Baykalov adnan ulusağa turar saunanı tölbe salayatçıda Valentina Martynova össe aspıt kühünten ılan örümüyen ületin ıtan sağlabıda. Bu rukkuta sauna bolan turbu tebiyek mantan kühün tölbe jona sergete tümser diyelere boluqtağ. İsettin derbe suyen baramıt kol kol kıra kıra bulanınan kos kurduğun ottan masaj, parike makar, hoho. Onu bu iki tölbe kırca astarın bundan kehe ettin. Kırdağızların baktı. Beylerin kıttı. Köyde kapsatın. Master de klas ıtıyaktırın sen. Bana gradan otta ruhbut. Mas köyün mas olur ruhbut. Ta sütün onlara klas kalıyakbut. Banyan on otta ruhbut. Bir de bütün kutu gönlüge. Yehet diyor, münyaktır sen. Gönlüğün bulan bu an savunlu bat. Kırdağızlar ederdir. Barakadanlar manna mustar hiddere bu. Sayın ustata üle ükse subodun yuğunan barar. Tölbe loqta oktoru mustan subodun yuqa köxte oktu kıttallar. Dünnüklerin sanardı bittar, oğuğun ularıp bittar. Bilingite sabaranyağa bor kututa, ıtıllar. Ülete hoğalar pensiyonerler bütün üle lağ bulunlar. Onunla eder çatlar bütü verime bağır kümere beytin biznen arınan kalan kolubur. Banyık çugas bulan kolubur. Batta kriyerka, makyaj da bulun. Barıtıgar kolubur. Salon kurduğu ülete bollak bütüne. Jön de üle lağ bulut. Onunla jön de hıcırgar. Bu bıyıgıttan tın hüddeğ elbeğ taş yedir kiddiler. Maya tıgar ham elbeğ nehelen ilah bir hikit ölbe buldu bu. Aha, onun bollağına bu hamay hepteh kinarılda nereden bir hikin alıbı da olaqta aktar. Orda bu bordarın ciye ürdüger kuttar arbalanına aktar. Ciye iz baranın tas köstüydün top saran, anı kühün balağına igar ülağa killerer sorukta aktar. Zoy Gerasimova, Menge Hangalas, Maya. Bugün Moskva korku ıtıllar Rusya Narodnoy Festivali gara Saha Respublikatın delegasiyata köhtöğ kıtınıla. Bu tuğunan doydu taber sürağıttan bir korrespondent mıt Надежда Посельская сырдатар. Музейнер чыгыха үнкүлөрү. Армяндар эстиң ырылары.
Onunla bir hegi katıklığın külü. Bu barıda Arasiyen Arotların festivalin sınatıları bollam. Otoyen bastığı günlerde dubut teber sürağar, ügeske kubuyu but aksız tögülün ıtırlar Narotlar ikerdilerin ağı bestibelleri bolan asta. Bu tarahenge Saxaserin delegaciyada an mağına gittin gittinna. Bihi olihin bollana ulohanlık kahalı bupıd, toq bağır küs bütün baratın uğran turamıd. Saxalı tağa sağalan, saxalı astara alan, bihi bir dojilahtar büt ulohanlık kuanlı kameraheller kıttarlar. Bu tümügünen esel bəhkihi Saxaserin jödük bileyağı. Respublikavit bir samı Irak uluğuttan, olu bətər bulundan, balı karahan Moskva kurduk kuraka karın karayan ağı Bütler. Onun balık, ütehlaqat, alacı, kımız, sahas tolun kerkette. Manı kurduk barı sürbe arası narod küzüke bilemeden kalbikler. Haz bir din narodlar xolabır bu tatarda, nansanayın tanıstarın ıyanlar, kedenler, mağına stol teriyenler, bu canlı sergiye ahatalar, onu beler narodların kulturaların bilhinerler. İnsemises, мы сегодня имеем честь представлять национальность татар. В национальных татарских костюмах с тюбетейками. Из блюд у нас представлены перемяч, чак-чак и белеш. Onu tahanan barı noru türüt kulturaların bilhinerer, ırılarından öngülerinden bestibel programadan dolardılar. Otton sahalar, kodugun günü kıtta manı kümüsterdeğ, tüylağ tanısırdağ defilini kürdürdüler. Onu dene, kəlbit gılcıtlarga sahalı alacılağ algı serin tomun ıttılar. Bu Ulaxan tümsüyünü, narotları kılınna, Ulaxan festivali, bu tür o iskay, onda sanaman Moskva administratiyonu okuruk teribitleri bir sürdağın terihine edik teribitler. Ol onda da alğa den epitlerigar akka stavakka, bu kalan alğa arılır oğun, bu belimden alır oğun. Manını kurduk ürdük tahamnaq tarahenge sahabı delegaciya tıkıttan John Sergin Noropu kulturnin kraksaydı. Nadejda Paselskaya, Grigori Nikolaev, Moskva. Dekuskaya goğulurgu onu edetlerge köngül tüstüge olimpiyske чемpion Pavel Pinignatnan turnir salganlar. Kürahtayge Kirgizya, Kazakstan, Belarusya, Tajikistan, Mongolia, Ingushetiya, Amurska, Yakutska oblası, Zabaykalska, onu Primorska kray. Etenne Tuva onu Saha Respublikadan edetbeğostere tıngahanaq kilçinlik haberge kördürürler. 16 sahagat deri olatlar ortalırgar kapsayı uanağısı yağından ıtıllar. Bugün nomno qazda yağına tümük türkiçiler ıtıllınlar. Sanatay taqqa kürahtayge olimpiyske чемpion, Andoydu üstögüllah чемpionu, SSRS spordun ütüylah mastara Pavel Pinignatnan ıtıllar. Sportsmenler bölümleri üçügeyin, öy sana küyüsü oğa tütünen ebilli bitlerin tariyasiler beletildir. Terahin otayın altta künüger tümükten yağa. 2 gün higer 569 участник кыттанаста. Ол төмүгүнөн бүгүн финалдар болуп турулар. А онда бул группа ара. Блин, финалдар уже бар. Это яңы болуп та. Хас дойдуайтын финалисттер барлар. Олген киши шөдүк бара турду. Tustuğunu denge Saxaserin ringata sürbeyüs regiondan 6-15 bastın boksör tümte. Alexander Fedotov atınan A-klaska ıtılılar bütün Rusya'da turnir kıyı biyon sıla dıbırıskı bol oturar. Bastın boksörler baharı tülge 12 yağına ararlan ıtılılar tümükleri otayın ağız günüger taharıqtıra. Metelleri onunla titulları tanınan kürekka Dodi tahımdan чемпионатка üçüge ködürlü ahtarı sümerdi ahtıra. Onun kıybıtlar Atırcağın 16'tan Zübbağ Aksıhıgar deri gütüller Rusya чемпионатыга kıttar çeske. Tek sektara. Bugün turukka bu kırıqtığıga Gülbeüs regiondan gelenler kıttığını lahajallar. Onlardan Behege Sağayrin komandata kıttığını olar deri tekim bağıran. Kırıqtığı bu otayın aksız könüger finaline erin kişilere boğuluqtara. O finaline kişilere intaptın kıyılahtarı bahar ıqpıt. Kıyılahtar Rusya чемпионатыда путевка alanlar. Onlardan muranlar belirin regionların çeyin kümüskektirin. Бүгүнкү күндө түмүктөр сонун мөтөтүнүк, баягатан карасаң насыл жең, көрсө кадери.